Отандық жылдыздар да көлік жүргізу тақырыбын талқыға салды. Мәселен, жол ережесін жиі бұзатындар Айнұр Ильясованың жүйкесін жұқартып біткен көрінеді. Актриса тіпті арасында боғауыз сөздерді айтуда тартынып қалмай деген. Айнұр Ильясованы қалың көпшілік талантты актриса аяулы жар үлгілі ана ретінде жақсы таниды. Алайда өнерпаз көлік жүргізгенде мінсіз болу қолымнан келмейді дейді. Телефонға телміру жол ережесін жиі бұзатын жұлдыздың жаман әрі қауіпті әдеттерінің бірі екен. Жұмыс бап бойынша өте көп қараймын, бірақ жаңағы аудио сообщение мен жауап беруге тырысамын, және де бағдаршам қызыл болып тұрған кезде, тоқтаған кезде, яғни сол уақытта көбіне қарағанға тырысамын, өйткені енді ол қауіпсіз емес шындығында келгенде. Ал телефонға тәуелді актрисаға әнші Айридің айтар ақылы мынау. Наушник дейді ғой, наушникті қолданады, громкий связьті қолдана аласың. Жалпы қазіргі таңда сондай гаджеттер бар. Сондықтан мен ойымша осындай гаджетпен жұмыс жасау керек. Кинталда жол ережесін бұзбайтындар қатарында. Себебі өнерпаздың салғырттығы кезінде әншін үлкен апатқа ұшыратқан көрінеді. Енді 5 жыл бұрын мен бір жаман аварияға түсіп қалдым, машинам өз көлігіммен. Кен бір джиппен келе жаттым жолда, ішпей жемей ұйықтап қалдым рүлде, таңғы 4-те сөйтіп тірі қалдым. Содан бері өмірім өзгерді, әпежіптер өзгерді деп ойлаймын. Себебі өмірге басқа көз қарасыммен қарайтын болдым. Сондықтан барша жанкүйерлеріме айтарым, жолдағы қауіпсіздік ережесін міндетті түрде сақтаңыздар, дейді Кентал.